Аяқтан шалуда алдына жан салмайтын биліктің көт жалағы жандай шаптары азайсын дейтіндер арнаға жазылып пікір қалдыр. Мал монологын бастайды. Мұрнына курсынан түскен ақшадан бөлек саясаттың иісі бармайтын Дәулет-ай. Жылтыр бетің, қызыл тіліңмен әйтеуір Шораевтың жолын кесу үшін сайлауда биліктің қуыршағы болып бердің. Сенің орнына басқа бір танымал сымақ түссе де, бұл дүбәрә додада арманның алдын орар еді. Неге? Өйткені сайлау басталмай жатып, солай жоспарланған. Енді элементарный нәрсе қойғанда бұл білсем қалай? Шынайы сайлау болса, шындық деп шырылдаған Рысбек қайда? Ағасын атқан биліктің саны көп, сапасы жоқ мәжілістен бір орын беруге көті шыдамайды. Түйдек сөзімен, нақты ісімен халықтың жоғын жоқтарау деген Арман Шораевтай акуланы Дәулеттей май шабақпен қатар жүздіру не мазақ? Депутат болмақ бұл сүмелек алдымен өзінің сауатын ашып алсын да. Мәжіліс ұсынған заң жобасына 60 күннің ішінде тиісті шешім қабылдамаса, бұл заң жобасы қайда жіберіледі? Ойбай, бұны шынды айтайын, қарамадым әлі. Дәулет іңгелеп, боғына батып жатқанда арман қалыптасқан азамат еді. Одан беріде кемеріне толды. Қазаққа кімнің қас, кімнің жау екенін ашық айтып келеді. Аламанға жарабақ тұрған нағыз бабындағы сәйгүліктің шабар сәтінде қайдағы бір қойға мінер жорғасымақтардың жолы болды. Жалпы намысыма келеді, енді бәйгеге шықтым ғой. Бір жөнді, мықты, салмақты, бір мен де алатын ер шықса. Алло. Ертісбаевтай гандон жандардан именбей, ит терісін бетіне қаптайтын, айтқанынан қайтпайтын армандай азаматтар парламентке бармайынша халықтың үні билікке жетпейді. Есегі өзеннен өткенше сөзбен Толстой болғандар енді іске келгенде хуй простой болады. Көрде тұр. 100 мың адамға жеңілдікпен 3,5 мың теңгеге курсын сатып, 350 миллион теңге тапса да салық төлемеген бұл әпендіге қалай сенбексіңдер? Халық оның аңқау жемтігі. 350 миллион теңге. 10%-ын салыққа төледіңіз бе? Менің атында жеке кәсіпкерлік жоқ, ипыр жоқ менің атында. Үлкен тұрып кіші сөйлегеннен бездейтін сөздің қадірі кеткен заман бұл. Әйтпесе ағасына жолын берер, Дәулеттің жөні бар еді ғой. Кезінде Адал партиясына адал болмаған сабазың аманаттың төл баласы болы қалыпты. Жаздан кейін күзден кейін қыс бар әлі. Биліктің асығы кезекті рет алшынан түсті. Сайлаудың дүрмегін ұмыттыру үшін дәл мейрамның алдында сайқымазақ сайлауын өткізді. Әйтеуір армандарды аяқтан шалып жүріп, жаңа Қазақстан қандай екен деген арманда кетпейік. Еде, малдың айтары алда. Арнаға жазыл, чаттарға тарат.